Барлықтарыңызға сәлем, қайырлы күн. Мен YouTube каналым оқырмандары. Менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін біз 30 минутта дайын болатын түскі асқа немесе кешкі асқа өте дәмді болып шығатын спагетти дайындайтын боламыз. Ол үшін менің видеомды соңына шейін бақылаңыздар. Менің каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып қолдап кетіңіздер. Ең алдымен пиязымызды майдалап, ұсақтап, 4 бұрыш етіп немесе сопақша етіп, өз қалауларыңызша турап аламыз. Пиязымызды турап болған соң, қызып тұрған майымыздың үстіне салып, пиязымыз қызарғанша қып-қызыл қып қуырып аламыз. Пиязымыз қуырылып жатқан кезде тауықтың төс етін алып, кубиктап, майдалап, қатты майда қылмай, қатты ірі қылмай, орташа көлемде етіп турап аламыз. Турап дайындап алған етімізді алып, жаңағы қуырылып жатқан пиязымыздың үстіне салып, тағы да еттің суы шығып, піскенше қуырып, тағы да бетін жауып бұқтырып қоямыз. Етімізді бұқтырып қойдық. Енді етіміз піскенше қызанағымызды осылай видеода көрсетілгендей етіп турап шығамыз. Егер чили помидор болса, чили помидор қолдануға болады. Помидорларымызды турап, жаңағы дайын болған етіміздің үстіне салып, оның дәміне қарай тұз себеміз, қара бұрыш сеуіп, қалауларыңызша чеснок, аскөктер қоса беруге болады. Енді помидорымыздың суы шыққаннан кейін оның үстіне 33% сливки құямыз. Сливки болмаса, қаймақпен сүтті араластырып, екеуін қоюлатып құя беруге болады, өз қалауларыңызша. Сливкемізді құйып, бетін жауып, тағы да жай отта бір қайнатып аламыз. Қайнап шықты. Енді макаронымызды саламыз, яғни спагеттимізді. Мен осылай піспей шикі күйінде салдым. Қалауларыңызша қайнатып сала беруге де болады. Спагеттиді бөлек пісіріп алып. Міне біздің тамағымыз дайын болып шықты. Көріп тұрғандарыңыздай өте дәмді. Тамағымыз піскен соң бетіне өз қалауларыңызша осылай терканың көмегімен сырды өткізіп қоса беруге болады. Өте дәмді болып шығады. Сіздер де жасап көріңіздер. Бізге ас болсын. Рахмет.